Мен Жылбек Нұрдәулет Даниярұлы, 2020 жылы номер 13 колледждің есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету мамандығы бойынша оқуымды аяқтадым. Сарыағаш ауданы жастар ресурс орталығынан естіп, кеңес алып, жастар практикасынан өту үшін халықты жұмыспен қамту орталығына құжаттарымды өткіздім. Ары қарай Сарыағаш ауданы Қоркөлес ауылдық округі әкімі аппаратында 6 ай көлемінде жастар практикасы арқылы жұмыс жасадым. Жұмыс барысында біршама нәрселерді үйрендім. Алдағы уақытта өз біліктілігімді одан қарай жетілдірсем деймін. Жастар практикасы жастарға өте көп мүмкіндік береді. Өзім секілді жастарды жастар практикасынан өтуге шақырамын.